Қазақ жапан бір туған деп қуа салайын ба? Негізі олай демесек те, қазақ пен жапан мәдениеттері де, тілдері де әжептәуір ұқсас. Мен жапан тілін үйреніп жүргеніме біраз болды. Меніңше қазақ тілін білетін адам жапан тілін үйренгенде қатты қиналмауға тиіс. Бұл пікірімді дәлелдеу үшін бүгін мен қазақ пен жапан тілдерін тілтану тұрғысынан салыстырып, ең қызық ұқсастықтарын ортаға салып беремін. Ендеше армысың қызық көп, менің атым Әлен. Әлгі ұқсастықтарды айта бастайық. Бірінші ұқсастығы сөйлем жүйесі. Екі тілдегі сөздердің орын тәртібі бірдей, яғни қазақша бастауыш, толықтауыш, баяндауыш деген ретті сақтап сөйлей алсаң, жапанша да дәл солай сөйлей аласың. Мысал сөйлем. Бұл сөйлемді сөзбе-сөз аударсақ, ата-анаң да, ағайының да жоқ саған, менің нем белгілі дейсің, дейміз. Етістік боп тұрған баяндауыш сөйлемнің аяғында тұр. Бұл жерде сен немесе саған деп тұрған екінші жақ есімдігінің алдында оны сипаттайтын анықтауыштар тізілген. Соның ішінде жоқтықты білдіретін ине деген етістік бар. Қазақ тіліндегідей жапан тілінде де шылау көп қолданылады. Мұндағы мо деген шылау қазақша да деген шылауға дәл келіп тұр. Екі тілдегі шылаулардың қызметі көп жерде ұқсап тұрады. Мо деген шылауды көрдік. Ол қазақша да жалғаулық шылауы мен оның үндестік заңына қарайтын түрлеріне сәйкес. Жапанша то шылауы қазақша мен жалғаулық шылауына сәйкес, ка шылауы ма сұрау демеулік шылауына сәйкес, маде шылауы дейін қарай барыс септік шылауларына сәйкес. Жапан тіліндегі шылаулар сондай-ақ қазақ тіліндегі септік жалғауларына да сәйкес болып тұрады. Кара деген шылау қазақша дан шығыс септік жалғауына сәйкес, о шылауы ны табыс септік жалғауына сәйкес, но шылауы ның ілік септік жалғауына сәйкес, де шылауы да жатыс септік жалғауына сәйкес те, мен ни шылаулары ға барыс септік жалғауына сәйкес. Сөйлем жүйесі ұқсас болып көрінсе, сөз жүйесі одан да қызық болар. Бұл тілдің екеуі де жалғамалы тіл, демек түбір сөзге қосымшалар тізіліп жалғана береді. Сондықтан екеуінің етістік түрленуі өте ұқсас болып келеді. Осы етістікті мысалға алайық. Мирі деген қазақша көру етістігі, әрі оның көремін, көресің, көреді деген ауыспалы осы шақ түрленуіне сәйкес. Қазақ тілінде ауыспалы осы шақ дегеніміз осы шақты да, келешекті де білдіруі мүмкін. Жапаншада да дәл солай. Бұл мирі деген етістікті мита деп түрлендірсек, ол көрді деген жедел өткен шаққа сәйкес болады. Минай десек, көрмеу, көрмейді деген болымсыз етістікке сәйкес. Мирер десек, көре алады, мисасер десек, көргізеді деп түрлендіруге болады. Түр-түрлі райды да етістікті түрлендіріп білдіруге болады. Митай десек, көргісі келеді деген қалау рай болады. Мио десек, көрейік деген бірінші жақ көпше бұйрық рай болады. Миро десек, көр деген екінші жақ бұйрық рай болады. Одан бөлек миреба дегеніміз көрсе деген шартты райға сәйкес. Мите дегеніміз көріп немесе көре дегендей көсемшеге сәйкес. Бұл етістік түрі те үлгісі деп аталатын маңызы зор үлгі. Бұны кейінірек тағы айтамын. Есіңе сақтап қой. Енді осылай түрлендірудің керемет бір мысалын түсіну үшін осы етістіктерді жаттап ал. Катсу жеңу, икиру өмір сүру, шину өлу және татакау күресу. Бұл сөйлемге қарасақ, шартты райды да, болымсыз етістікті де қолдану жолы әжептәуір анық екен. Катеба деген жеңсең, катена кереба немесе оның катенакия деген қысқарған түрі жеңбесең, татакавана кереба деген күреспесең, катенаи деген жеңбессің және татакай деген әрине күрес деген бұйрық райға сәйкес. Ендігі қызық ұқсастық көмекші етістіктерге қатысты. Соны түсіндіруім үшін осы екі етістікті көрсетейін. Қайсы бір жансыз зат бар десек, жапанша ары, ол зат жоқ десең, наи дейміз. Жанды зат бар десең, ирі, ол жоқ десең, инай дейміз. Әзірше тек осы етістікке назар салайық. Бұл етістік негізгі етістік болса, ол тек сол жанды зат бар дегенді білдіреді. Бірақ ол басқа негізгі етістікке жалғанып қолданылса, оның қызметі мүлдем өзгеше. Мирі етістігі көреді деген ауыспалы осы шақ екенін айтқанбыз. Яғни осы шақ па, келер шақ па кейде анық емес. Нақ осы шақты айту үшін қазақ тіліндегідей жапан тілінде де мите көсемше түрін қолданып, артынан ирі етістігін жалғаймыз. Нәтижесінде мите ирі деген сөз, яғни қазақша айтқанда көріп жатыр, көріп отыр, көріп тұр, көріп жүр деген нақ осы шақ күрделі етістігі болады. Қазақ тіліндегі жатыр, отыр, тұр, жүр сияқты бұл жердегі ирі де тек көмекші етістік болғасын, ол бастапқы мағынасынан айырылып, тек нақ осы шақты білдіреді. Айтпақшы, ауызекі сөзде тейірі деген көмекші етістіктің и деген мұрасы түсіп қалатыны бар. Бірақ ол қайткенде де нақ осы шақты білдіреді.
Шимаы деген негізгі етістік әдетте қою, жабу, тастау болады. Ол көсемшеге жалғанып көмекші етістік болса, оның мағынасы қою, қалу, тастау, салу көмекші етістіктеріне ұқсайды. Мысалы, Хоңо шиматта деген кітапты тастадым немесе доғардым я жиып қойдым. Ол йомы, яғни оқу негізгі етістігіне жалғанса, соны толықтырып Хоңо йонды шиматта, яғни кітапты оқып тастадым болады. Оқыдым емес, оқып тастадым дегеннен әрекет біржола аяқталғаны да анық. Бұл көмекші етістіктің бұдан бөлек те қосымша мағынасы бар. Ринго табета, яғни алманы жедім десең, айтқан сөзің бейтарап болады да, әрекетің аяқталғаны да, көңілің де беймәлім болар. Ринго табете шиматта, яғни алманы жеп қойдым десең, әрекетің біржола аяқталғанын да айтасың. Сұрамай жегенім үшін кешірші дегендей өкініш райыңды да білдіресің. 嫌われていると言ってしまったこと根に持ってます? Бұл күшті мысал. Шинобу бұл көрініске дейін гөйөні ешкім жақтырмайтынын айтқан да, бұл жерде соны мойындап, итте шиматта, яғни айтпауға тиіс затты байқамай айтып қойып, өкінішін білдіріп отыр. Соған қоса бұл жерде нақосы шақ тәйірі дегенді де екі рет көре аласың. Бұл жерде кәдімгі нұсқасы тұрда, бұл жерде имас сыпайы түрінің им орасы түсіп қалған нұсқасы тұр. Қазақшаға ең қатты ұқсайтын жапанша етістік не десең, әлгі мире етістігі. Ол негізгі етістік болса, жай көру. Көсемшеге жалғанатын көмекші етістік болса, қазақ тіліндегідей ып көру болады. Бұл деген не екенін білерсің. Нәтижесін болжай алмасаң да жаңадан әрекет ету деп түсіндірсем біртүрлі екен. Істеп көру қысқасы. Бұл етістік қазақ тілінде қай жерде қолданылса, жапан тілінде де сол жерде қолданылады. Тіпті біз қауыр деп білетін сөзді олар көп қолданбай, орына үтатте мита, яғни әндетіп көрдім деген жанрды өрлетіп жүр. Оны Адоның әндетіп көрдім әлбімінен де, жүтіптегі сансыз бейнелерден де көре аласың. Бұдан бөлек көмекші етістікті айтсақ, кайте агета дегеніміз жазып бердім, ошиете күрета дегеніміз айтып берді, карени крымао науште мұратта дегеніміз оған барып көлігімді жөндетіп алдым дегендей болады. Бұл жердегі көмекші етістіктердің негізгі мәндері де бар. Яғни әдетте агеру деген беру, көтеру, күреру деген беру және морау деген алу болар. Бірақ мұнда олар көмекші етістік болып тұрғасын, негізгі мағынасынан айырылып, біреу-біреуге қызмет етіп отыр деген қосымша түсінікті қосып отыр. Бұл да әрине қазақ тілінде де бар. Бұдан бөлек мағынасы ұқсайтын сөздер де бар. Кейде кей сөздердің әртүрлі қолданысы екі тілге де ортақ екенін біліп таңғаласың. Хику деген әдетте тарту деген сөз, бірақ оның әрпін өзгертсең, биелін, гитер, пиене секілді ішекті аспап тарту, шерту деп те қолдануға болады. Қазақ тілінде біз көптен бері тамақ ішпесек, қарным ашты дейміз. Жапан тілінде де онакага сыйта, бұл сөзбе-сөз айтқанда қарным босап кетті. Сөз жасам жағынан да ұқсастық таба аламыз. Казан дегеніміз жанартау, казан деген қытайшадан кірген кірме сөз. Сондықтан бұл тек жапаншаға тән қасиет дей алмасақ та, ендігі бір сөз туралы солай дей алармыз. Қол, қап, қолғап. Иә, дәл солай. Қол мен қапты қосып, қолғап деген киімді айту қазақ пен жапан екеуіне ортақ түсінік деп айта аламыз. Қытайшада бұл екі белгінің қосындысы қолдорба болады, ол әрине басқа зат. Енді тегі бір сөздерді айтайын, бұл аса қызық болуға тиіс. Қазақ пен жапан мәдениеттері көп араласпаған, сондықтан тегі бір сөздер табылып қалса, оның таралып кеткеніне ежелден бері ортада тұрған Қытай мәдениеті өз септігін қосқанын жоққа шығара алмаспыз. Ендеше, әуелі сол ежелгі Қытай тіліндегі сөзді көрсетіп, кейін қазақ пен жапан тілдерінде сол сөз қай түрде бар екенін айтайын. Шай деген сөз әрине дүние жүзінің бүкіл дерлік тіліне тарап кеткен. Қазақшада ол шай болса, жапаншада ол оча. Ендігі сөз ежелгі Қытай тілінде тартылған кеспені білдіреді. Қазақ мәдениетінде ол сөздің лағман деген нұсқасы таралған. Жапан мәдениетінде ол бұл тоқашты білдіретін сөздің қазақ тіліндегі нұсқасы мәнті болады. Жапан тілінде ол манджу. Енді ас пен тағамды қойып, әбістіре ұғымды айтсақшы. Бұл белгі Қытай тілінде бейін, кейіп, пішін, тағы басқа көп мәні бар сөз. Қазақ тілінде ол заң деген сөзге сәйкес. Жапан тілінде ол йоу деп айтылатын сөз. Ол бірдеңеге ұқсау, бірдеңені үлгі қылу деп көп қолданылады. Жалпы айтқанда жапан тілінде бұл йоу деген сөзді естісең, қазақша заң деген сөзді тани аласың.
шын дегенде абстрэ ұғым бар. Ол Қытай тілінде осылай жазылса, жапан тілінде осылай жазылып, шин деп айтылады. この壁の真の王です Бұл сөзді қамтитын түрлі қос сөз де бар. Мәселен, шинжитсу деген шындық және шашин деген сурет болады. Ендігі қазақша сөзіміз інжу. Ол ежелгі Қытайда екі түрліше жазылған. Жоғарғысы қазақша нұсқаға сәйкес болса, төменгі нұсқасы жапанша нұсқаға сәйкес, және жапанша ол шинжи. Мұнда да біз әлгі шын деген сөзді көріп тұрмыз, яғни бұл шынайы меруерт. Қазақ тілінде ұлу деген сөз бар. Ол жәндік те бола алады, айдаһар да бола алады. Осы айдаһар деген мағынасы Қытай тілінде осы белгіге сәйкес, жапан тілінде сәйкесінше сол ұлу рю болады. ヒドカミ神楽日運の竜かぶり舞 Енді бір сөз қалды. Жапан тілінде бұл сөз хакши немесе хакасе деп айтылады да, доктор, маман, шебер деген сөзді білдіреді. Қазақ қоғамында бұл сөз бақсы деп қолданылған. Көріп тұрғаныңдай, қазақ тілі мен жапан тілі туыс болмаса да, екеуінің ұқсастығы қайткенде де көп. Сондықтан жапан тілін үйреніп алғың келсе, тым қиын болады деп қалма. Ынтаң бар болса, кез келген тілді үйреніп аларсың. Бұл бейнем жайында не ойлайсың? Төменге пікір жазып кетсең риза боламын. Мен өзім осындай ұқсастық бар екенін біліп алғаннан жапан тілін беріліп үйрене кеттім. Енді тек жапан тілін тікелей қазақша үйренуге арналған оқу құралдары бар болса екен деп тілеймін. Өйткені оны осы тілдің екеуіне де ұқсамайтын үшінші тіл арқылы үйрену деген қисынды дүние емес әрине. Ендеше осы жерде бейнем тамам. Ендігі бейнеде кездескенше сау бол.